Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте оңай және де тез дайындалатын торттардың бірі сүтті қыз, яғни молочная девочка тортын дайындайтын боламыз. Егер сіздер бұрын-соңды торт жасап көрмеген болсаңыздар, осы торттан бастап жасап көруге кеңес беремін. Өте оңай, жеңіл және де нәзік болып шығатын өте дәмді торт. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сонымен қатар видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп қоңырауша белгісін міндетті түрде басып қойыңыздар. Ең бірінші корждарын дайындаймыз. Ол үшін жұмыртқамызды саламыз, үстіне сгущенка, яғни қойылған сүтімізді саламыз. Миксеріміздің көмегімен жақсылап тұрып араластырып аламыз. Сонымен қатар қол миксермен де қолдана беруге болады. Оған дейін біз құрғақ қоспасын дайындаймыз. Ол үшін ұнымыздың үстіне разрыхитель, яғни қопсытқышымызды саламыз, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Ұнды мен алдын ала електен өткізіп алдым. Енді біз осы құрғақ қоспамызды сұйықтығымызға аз мөлшерден салып, осылай миксерлеп араластырып алатын боламыз. Осылай аз бөліктен салыңыздар міндетті түрде. Біздің сұйықтығымыз жақсылап араласып жатыр. Енді үстіне ерітілген сары май құйып, қайтадан араластырып алдым. Сонымен біздің корждардың сұйықтығы дайын болды. Осындай сұйықтық пайда болу керек. Алдын ала пергамент қағазына форманы сызып алдым. Мендегі форма диаметрі 24 см. Осындай менде 7 корж шығу керек. Сол үшін жетеуін дайындап алып, алдын ала сұйықтығымызды осылай бөліп, қасықтың көмегімен осылай жайып шығамыз. Өте қатты қалың қылып жасамаңыздар. Жұмсақ корж болса, сіздерде бисквиттеріңіз жұп-жұмсақ болып шығады. Енді алдын ала қызып тұрған пешімізде 180 градуста 6-8 минут аралығында пісіреміз. Духовкаңыздың қызуына байланысты көресіздер. Осылай сарғайғанға дейін пісіру керек. Коржымыз суығанға дейін кремін дайындаймыз. Ол үшін салқын болып тұрған сливки, яғни кілегей 33% жоғары қолданыңыздар. Творожный сыр және де қант салып, миксеріміздің көмегімен төменгі жылдамдықтан бастап, жылдамдығын жоғарылата отырып, араластырып алатын боламыз. Міне бізде осындай қоюлықта крем пайда болу керек. Қазір сіздерге жақыннан көрсетейін. Міне қараңыздар, осындай менде қоюлықта крем пайда болды. Қараңыздар, қоп қою. Енді қазір біз тортымызды жинастыратын боламыз. Егер де корждардың шеттеріндегі артық жерлері болса, осы кальцоның көмегімен біркелкі қылып кесіп дайындап алсаңыздар болады, біркелкі форма болу үшін. Одан кейін біз міне корж, крем, солай кезек-кезек салып, осылайынан жағып отырамыз. Барлық корждарды мен дәл осы видеодағыдай әдіспен жинастырып шығыңыздар. Енді мен бір түнге қойып қоямын, келесі күні әсемдеп сәндейтін боламыз. Қараңыздар, міне мен қазір үстіне крем алып қалған болатынмын. Осылайынан міне кремді жағып, одан кейін басқа кішкене бөлігін алып қалып, оған бояғыш, яғни краситель салып, міне осындай форма жасап әсемдеп қойдым. Әсемдеуді қалауларыңызша өздеріңізге қалай ұнайды, солай жасай берсеңіздер болады. Біздің тортымыз дайын, дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Өте нәзік және дәмді торттардың бірі, және де көріп тұрғандарыңыз өте оңай жасалады. Егер де сіздерге видео ұнаған болса, каналыма тіркеліп қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Қоңырауша белгісін бассаңыздар, жаңа шыққан видеоны ең бірінші болып көретін боласыздар. Сонымен қатар комментарийға болашақта қандай рецептер көргілеріңіз келеді, міндетті түрде жазып өтіңіздер. Келесі кездескенше.